21 қыркүйек білім күніне санаулы күн қалды. Жаңа оқу жылына еліміздің мектептерімен қатар университет, институттарда қызу дайындық үстінде. Қазақстандағы әрбір үшінші жоғары оқу орны орналасқан Алматы қаласында студенттерді жатақханамен қамту мәселесі қалай шешіліп жатыр? Толығырақ тілші материалында. Әсемай Шапхатова Алматыға арман қуып келген жастардың бірі. 11-ші сыныпты үздік аяқтаған ол Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне грантқа түскен. Ата-анасымен ақылдаса келе жатақханада тұруды шешіпті. Мен өтініш тастаған болатынмын қабылдау комиссиясына. Содан кейін осы бүгін келіп Атырау өңірінен өзінің деканнан ордерімді алып, документтерді жинап, қазір орналасып жатырмын. Бүгінгі таңда Алматы қаласында орналасқан 38 жоғарғы оқу орнында шамамен 140 мыңға жуық студент оқиды. Оның тең жартысынан астамы өзге өңірлерден келген жастар. Ал қаладағы 93 студенттік жатақханада 30 мыңға жуық қана орын бар. Сондықтан Әсемай секілді барлық студентке жайлы бөлмеден орын тие бермейді. Негізінен енді мұқтаждық көбінесе үлкен ірі университеттерде, ол жаңағы ұлттық университеттерде контингент 5000 адамнан артатын университетте мұқтаждық әлі көп болады. Себебі өзге өңірлерден келетін балалар саны жыл сайын артып келеді. Жалпы жатақхана тапшылығын әр университет өзінің қаржылық жағдайына қарай шешіп отыр. Мысалы, Еуразиялық технологиялық университет қолданыстағы ғимаратты қайта жаңартқан. Ал Қазақстан инженерлік технологиялық университеті 400 орындық жаңа жатақхана салып, 1-ші қыркүйекке дайын отыр. Санжар Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медициналық университеті де жақын күндері 600 орындық жатақхананың құрылысын аяқтап, тапшылықты біраз азайтуды көздеп отыр. Орталық Азия университеті де жаңа жатақхананы пайдалануға беруді жоспарлауда. Біздің университетте 1500-дей студент күндізгі бөлімде оқиды. Жатақханадағы орындарымыздың саны мына қазір 500-ге жақындады. Сондықтан біз барлық өзімізге қажетті орындармен қамтамасыз етіп отырмыз мына жаңа жатақхана салуына байланысты. Біздің университеттің жатақхана керек деген балалардың бәрі толық жатақханамен қамтамасыз ететін боламыз. Және одан бөлек артылған орындар болса, бұрын бізге көмектескен университеттерге бізде енді соларға осындай бос орындарымыздың санын беріп, ол жақтан да студент алуға дайынбыз. Жалпы Алматыда жатақханалардың құрылысына елбасының 5 әлеуметтік бастамасы тың серпін берді. Мысалы, алдағы 3 жылда Алматыда 22 мың орындық 37 жатақхана салынатын болады. Жергілікті билік кейбір университеттерге жер телімдерін бөліп, құрылыс алаңдарына жылу, су, электр энергиясы секілді инженерлік желілерді тартып көмектесіп отыр. Ұлан Нарынбек, Валентин Лобанов, Ерлан Әбжанов, Хабар 24, Алматыдан.